Сәлем, сәлем, достар! Мен қазір сіздерге ертегі айтып беретін боламын. Менің ертегімді тыңдамас бұрын арнаға жазылып, лайк басуды ұмытпаңдар. Ал мен болса бастаймын. Шегіргүл мен Бәйшешек. Көктем келіп, алғашқы гүлдер өсе бастады. Бір күні бір өскін пайда болды. Ол биік, ол гүлге айналады. Ол биіктеу үшін күннен күнге өсе берді. Бұл шегіргүл еді. Ол ояна салысымен жапырақтарын ашып, жан жағына қарай бастады. Бір қараса, жанында бір аппақ әдемі гүл тұр екен. Ол былай, шегіргүл сол аппақ гүлге былай деді: «Сенің атың кім?» – деді. Аппақ гүл өзінің жапырақтарын ашып, шегіргүлге қарады. Шегіргүлдің сұлулығына таң қалып: «Менің атым Бәйшешек, дос болайық», – деді тоқтамастан. Шегіргүл: «Болсақ, болайық», – деді. Бұлар осыдан кейін айырылмастай дос болады екен. Бір күні таңертең бір дыбыс шығады, түсініксіз дыбыс шығады. Сөйтіп шегіргүл содан оянып кетеді. Былай қараса, бәйшешектің үстіне жұлдыз құрт, үлкен жұлдыз құрт өрмелеп барады екен. Сол жұлдыз құрт сол ол не істесем екен деп, өзінің жапырақтарын жұлдыз құртқа қарай апарады. Жұлдыз құрт сөйтіп бәйшешектің жапырақтарына емес, шегіргүлдің жапырақтарына барып, шегіргүлдің жапырақтарын жейді. Сосын бәйшешек оянған кезде жұлдыз құрт жоқ еді. Сөйтіп шегіргүлге қараған кезде шегіргүлдің кішкене жапырақтары желініп кетіпті. Сөйтіп бәйшешек былай дейді: «Сен неткен ұсқынсызсың? Мүмкін, ауырып қалған шығарсың», – деп сыбдырлайды. «Мен сенімен ойнағым келмейді», – дейді бәйшешек. Сөйтіп былай дейді. Шегіргүл былай айтады: «Мен оған не болғанын айтпай ақ қояйын. Бұндай түріммен оның көзіне көрінбей ақ қояйын», – деп кетіп қалады. Оның көзіне көрінбей, ол шегіргүл бәйшешектің көзіне мүлдем көрінбейтін болады. Сөйтіп бір күні бәйшешектің үстіне бір түрлі түсті әдемі көбелек ұшып келеді. Ол көбелек былай дейді: «Мен шегіргүлді іздеп жүрмін кешірім сұрау үшін. Ол өзінің досын құтқару үшін жапырақтарын жегізді және ол мені тойдырды», – дейді. Сөйтіп бәйшешек сол кезде ақ шегіргүл оны құтқарғанын түсінеді. Сөйтіп шегіргүлге бұрылып былай дейді: «Шегіргүл, мені кешірші, мен сені сондай жақсы көремін», – дейді. Шегіргүлге бұл сөздер шегіргүлдің жүрегін қуанышқа бөледі. Сөйтіп шегіргүл сол күннен бастап гүл жарып, одан да сұлуланып кетті. Егер де, достар, бұл ертегі сендерге ұнаса, менің арнама жазылып, лайк басуды ұмытпаңдар. Сау болыңдар!